Барлықтарыңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен шоколадты рулеттің рецебімен бөлісемін. Каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіруді ұмытпаңыздар. Ең бірінші бисквитті жасауды бастаймыз. Ол үшін бізге бөлме температурасындағы 4 жұмыртқа қажет. Осы 4 жұмыртқаның үстінен шым-шым тұз қосып, жақсылап миксермен араластырамыз. Осы жұмыртқамызға шетінен қаттымызды қосып, массамыз ағарғанша шамамен 5-7 минуттай масса 2-3 есеге көтерілгенге дейін ағарғанша араластырамыз. Осы массамызға құрғақ қоспаларымызды елегіштен өткізіп қосамыз. Алдын ала құрғақ қоспаларды араластырып алсаңыздар да болады. Қоспаларды елегіштен өткізіп алсаңыздар, бізде комочка болмайды, сондықтан міндетті түрде елегіштен өткізіңіздер. Және бізге 1 шай қасық қамыр қопсытқыш қажет. Осы массамызды жақсылап біркелкі болғанша астынан үстіне қарай ақырын араластырып отыруымыз қажет. Массамызды басып алмай, осылай ақырын астынан үстіне қарай жақсылап біркелкі болғанша араластырып алыңыздар. Духовканы 170 градусқа қыздырып қойсаңыздар болады. Бисквит бізде тез 10-12 минутта пісіп шығады. Міне бізде масса дайын болып қалды. Тесто бізде воздушный болып шықты. Піскен кезде де өте жұмсақ және жақсы көтеріледі. Рулетті міндетті түрде жасап көріңіздер, жасалуы қиын емес, әрі қолжетімді заттармен. Осы массамызды біркелкі етіп, шпательдің немесе қасықтың көмегімен де біркелкі етіп жайып шықсаңыздар болады. Міне бізде бисквит дайын. Осылай шпажкамен тексергенде құрғақ болып шығуы қажет, және ыстықтай біз үстінен екінші пергаментті төсеп аударып аламыз. Сіздерге сапалы пергамент қағазын алуға кеңес беремін. Ыстықтай бірден осылай екінші пергаментпен орап аласыздар. Бисквитіміз суығанша кремін жасаймыз. Микроволновкада 80 грамм шоколадты ертіп аламыз. Суығанша бір шетке қойып қойсаңыздар болады. Сливкиді шамамен 4-5 минуттай миксерлейтін боламыз. Және бізде сливки 33%-дан жоғары болуы қажет. Тоңазытқышта міндетті түрде 12 сағаттан жоғары тұруы қажет. Әйтпесе бізде креміміз сұйық болып қалуы мүмкін. Осылай жақсылап сливки қоюланғанша араластырып аламыз. Осы массамыздан кішкене бөлігін алып, шоколадпен араластырамыз. Бұл бізге шоколад пен сливкидің температурасын бір қалыпқа келтіру үшін жасалады. Егер шоколадты сливкидің үстінен бірден құятын болсаңыздар, шоколад комочка болып қалуы мүмкін. Осы массамызды сливкиге құйып, жақсылап лопаткамен біркелкі болғанша араластырып аламыз. Бізде сливки воздушный болғандықтан лопаткамен араластыруға кеңес беремін. Бізде сливки воздушный болғандықтан лопаткамен араластырамыз. Массамызды басып алмай, астынан үстіне қарай бір қалыпты араластырып шығамыз. Міне бізде крем дайын. Осы кремімізді бисквиттің үстінен біркелкі етіп жағып шығамыз. Бисквитті міндетті түрде пропитка жасау керек, сонда бізде бисквит сочный болып шығады. Мен пропитка жасаған жер видеоға түспей қалыпты. Міндетті түрде 100 грамм жылы суға 1 шай қасық кофені салып, пропитканы бисквиттің үстінен қиясыздар, оның үстінен кремді жағып, осылай орап аламыз. Мен кремнен кішкене бөлігін алып қалдым, үстін әсемдеу үшін. Осылай мешочыққа құйып, насадкамен әсемдеп шықсаңыздар болады. Үстінен өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша посыпка сепсеңіздер болады. Мен осындай посыпканы сеуіп шықтым. Міне бізде рулет дайын. 3-4 сағатқа тоңазытқышқа кремі сіңу үшін қойып қойыңыздар. Бұл шоколадты рулеттің дәмі өзіме қатты ұнады. Жасап көруге кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.